Абай атындағы номер 4 мектеп-лицейі 1986 жылы ашылған. Мектебіміз ұлтымыздың мақтаны, дана да дара тұлға Абай есімімен аталды. Мектеп миссиясы табысты мектептің негізгі сапалы білім, ұлттық құндылық, жоғары құзыреттілік. Мектебімізде педагог кадрлардың потенциалы жоғары деп айта аламын. Қазіргі таңда 112 мұғалім, оның ішінде 1 шебер, 32 зерттеуші, 28 сарапшы, 25 модератор, 12 магистр жұмыс жасаса, 1907 оқушы бөлім алуда. Педагогтердің әлеуеті арқасында біз жоғары нәтижеге қол жеткіземіз. Мектебімізде оқушылардың зияткерлік қабілетін дамыту мақсатында бірнеше жобалар жұмыс жасайды. Олар республикалық жоба оқуға құштар мектеп, облыстық жобалар педагог-волонтер, промұғалім, қызық сабақ, қалалық жоба зерде, мектепшілік жобалар әдістемелік кейс, мен сабаққа шақырамын, үздіктер керуені, жас мамандар лабораториясы, интеллектум. Осы жобалардың арқасында біздің мектебіміздің шәкірттері көптеген жетістіктерге қол жеткізуде. Аттап айтқанда, пәндік олимпиада мен ғылыми жоба қорғау жұмыстарында топ жарып, жүлдегер атанғанын айтуға болады. Олардың көрсеткіштері Саденов Жанғали физика пәнінен олимпиаданың облыстық кезеңінен 3-ші орын алды. Жетекшісі Капарова Бақчан Кайратовна және математика пәнінен облыстық кезеңінде Шакирова Акинжи жүлделі 3-ші орынға ие болды. Жетекшісі Денисюк Светлана Николаевна. Облыстық олимпиаданың жалпы қорытындысы бойынша жаратылыстану математикалық бағыты мектебіміз 3-ші дәрежелі үздік команда номинациясымен марапатталды. Ал қалалық олимпиаданың жалпы қорытындысы бойынша 1-ші орынға ие болдық. Бізде гуманитарлық пәндер бойынша да оқушыларымыз көптеген білім жетістіктерін бағындыруда. Ол жарқын болашақ, қазақ тілі олимпиадасы, орыс тілі пәнінен облыстық олимпиадада мектебіміз жоғары биіктерден көрінді. 2-7 сынып оқушылары арасында өткен зерттеу жобаларының республикалық кезеңде жүлделі орындарды иеленіп, қаламыздың, облысымыздың абыройын асқақтатып, жеңімпаздарымыз мектебіміздің мақтанышына айналып отыр. Олар Айнабай Ильяс, 2-ші сынып оқушысы, жетекшісі Гүлшарипова Маран Амангелдиевна және 6-ші сынып оқушысы Кабыкенов Азамат, мұғалімі Кадесова Баян Айыповна. Абай альянсы жобасы аясында көптеген шаралар атқарылды. Аттап айтар болсам, ұлы ақынның шығармашылығын насихаттау, оқушылардың өлең оқуға деген ынтасы мен талабын ашу мақсатында Жаканова Гүлдара Каримовнаның ұйымдастыруменен Абай өлеңдерін мәнерлеп оқу сайысы өткізілді. Ал қалалық деңгейде Ақын Абай, Хақын Абай әндері атты ән сайысы ұйымдастырылды. Бұл сайысқа қаламыздың білім беру ұйымдарының ұстаздары мен оқушылары қатысқан. Мектебімізде абайтану кабинеті жасақталған. Кабинет Абай мұраларымен жинақталған. Ақынның ата тегі, туған жері, балалары мен оның ұрпақтары жайлы жабдықталған стендтердің мазмұндылығы ерекше. Абай Құнанбаевтың шығармалары, қара сөздері мен афоризмдері туралы материалдарда бай, әрі жан-жақты. Кабинет ақынның шығармашылығына арналған кітаптармен толық қамтамасыз етілген. Қалалық зерттеу жобасы аясында мектебіміздің ұстаздары өздерінің кәсіби тәжірибелерімен бөлісіп, түрлі семинарлар мен вебинарға белсене қатысты. Муканова Гүлдана Молдахметовна үздік авторлық бағдарлама байқауының облыстық кезеңінен 1-ші орын алып, республикалық кезеңге жолдама алды. Ал мектебіміздің педагогы Ашабекова Жазира Ашабек қызы республикалық, халықаралық деңгейдегі семинарларда жүлделі 1-ші орынға иеленіп, қаламыздың, облысымыздың мақтанышына айналып отыр. Мектебімізде интеллектум және IT сыныптары жұмыс жасайды.
IT сынып заманауи компьютерлермен жоғары жылдамдықты ғаламтор және веб бағдарламаларымен қамтылған. Оқушылар әртүрлі бағдарлама арқылы білім көкжиегін кеңейтеді. Түрлі компьютерлік ойындар, сабаққа қажетті бағдарламалар, курстарды және болашақ инженерлер, веб-дизайн, робототехника, модельдеу ісін меңгеріп шығады. Мектебімізде ерекше білімді қажет ететін оқушыларға арналған қажетті құрал жабдықтармен жабдықталған сенсорлық кабинет Монтессори жұмыс жасауда. Балалардың қимылын, қозғалысын реттеуге, кеңістікті бағдарлай білуге, сөздік логистикалық ойлауды сатылай қалыптастыруға, шығармашылық және сын тұрғысынан ойлауға, бірлесе әрекет етуге тәрбиелеу мақсатында асық терапиясы бағдарламасын Жазира Ашабекқызы құрастырған және 5-ші сыныптар арасында жүргізілуде. Мектеп кітапханасының коворкинг орталығында оқуға құштар мектеп жобасы аясында оқушыларымызға ізденімпаздық, зерттеушілік жасайтын, бір-бірімен пікір алысатын, ой бөлісетін орын болды. Сонымен қатар цифрлық кітапхана бойынша жұмыс жүргізілуде. Мағжан Жұмабаев баланы мұғалімнің өзіндей қылып шығармай, келешек заманына лайықтап дайындау керек деген екен. Сондықтан қазіргі оқушылар заман талабына сай тәрбиеленуі тиіс. Отбасында да, мектептінде де, қоғамның да мақсат мүддесі біреу. Ол заман талабына сай ұрпақ тәрбиелеу. Болашақта бұдан да жоғары жетістіктерге қол жеткізіп, білімнің биік шыңдарын бағындыра беру біздің басты мақсатымыз.